Бүгін біз базардан Байдала деген күріш алып, палау істедік. Палау піскеннен кейін жейін деп қарасақ, қараңыздар, көріңіздер, қандай палау болғанын. Қандай там күріш. Міне, қолға алып бір-екі бүйтсең, кәдімгі резинка. Мынау болды ғой, міне. Міне резинка. Міне. Мынаны бір-екі бүйтсеңіз, кәдімгі резина болып шығады, міне. Күрішті алып, піскеннен кейін көріп барып жеңіздер, абайлаңыздар. Мынау нағыз кәдімгі Байдаланың қымбатына қалған тазасы деп, Қазақстанда жасалған сыртында. Қазақстандағы бүкіл санитарияға жауап беретін Жандарбеков көкеміз не қарап отыр? Мына күріштің сиқын қарашы, Міне, мынаны. міне. Резинка болды. Бүкіл Қазақстанға жариялаңыздар. Не отыр, не жеп жатырмыз мына? Не деген масқара мынау, а? Резинка болды. Қалайық, өтініш, тегіс жариялаңыздар. Резинка, кәдімгі резинка болды ғой мынау. Абайлап жеңіздер, піскеннен кейін тексеріп барып жеңіздер. Піспегенде білінбейді екен. Піскеннен кейін білінді ғой, міне, резинка кәдімгі. Өшіресің.